Мәссаған, дала ыстық болып тұр. Мынау бір политика. Қайдағы политика? Табиғаттың құбылысы ғой. Ақсәуле, таза политика ғой. Бұлар үкімет әдейі істеп отыр. Күнді ыстық, халықты далаға шықпасын деп отыр ғой бұлар. Самолеттер бекерден бекер ұшып жатқан жоқ. Мынау бір политика. Әділет, сен құлайын деген екенсің. Әркім өз шаруасымен ұшып бара жатыр ғой енді. Ей, Ақсәуле, ол самолет әшейінде мына жақтан ұшатын. Бүгін мына жақтан ұшып жатыр. Бұл жайдан жай емес, бұл политика, Ақсәуле. Мынаны WhatsAppқа тарату керек. Жайдан жай емес. Че-то қатын мант жасайын деп жатыр. Мынау явно бір политика. Ақсәуле, неге мант жасап жатсың? Жай, біраз болды ғой мант жемегелі. Не болды? А, просто жай, жай. Айтпақшы, Адик, ертең мама үйіне барып қонып қайтайықшы. Көп болды ғой бармауға. Бәсе, айттым ғой политика деп. Айттым, айттым, айттым.